Испанияда мерзімінен бұрын парламенттік сайлау өтіп жатыр. Саяси шара соңғы жарты жылда осымен екінші мәрте ұйымдастырылды. Өйткені былтыр желтоқсандағы дода кезінде партиялардың бірде-бірі сайлаушылардың басым дауысына ие бола алмаған. Ал саяси шараның талабы бойынша халық төменгі палатаның 350 мүшесін, жоғарғы палатаның 208 сенаторын таңдауы тиіс. Елде 36 миллион 500 мың адам дауыс беруге құқылы. Олардың 2 миллионға жуығы шетелдерде тұрады.